Саламатсыздар. Аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріміз. Өңірде ковидпен ауырған науқастар азайды. Нәтижесінде 9 провизорлық стационар жабылды. Су жүйелері жаңғыртылуда. Бұл бағытта облыста 4 жоба жүзеге асырылып жатыр. Шаруа қожалықтарымен сөйлесіп, күндіз-түні суару жүйесін енгіздік. Таяуда Талдықорғанда жаңа мешіт ашылады. Мұнда бір мезетте 3000 адам құлшылық етеді. Онлайн төлемге 10 қадам. Елімізде 2020-2021 жылдарға арналған қолма-қол ақшасыз төлем пайдалануды кеңейтудің жол картасы бекітілді. Бұл туралы бүгін Ақордада өткен мемлекеттік комиссия отырысында белгілі болды. Мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев төрағалық еткен жиында екі мәселе талқыланды. Алғашқысы мемлекеттік органдар қабылдап жатқан көлеңкелі экономикаға қарсы іс-қимыл шараларының тиімділігі. Ресми мәлімет бойынша қазіргі таңда республикада көлеңкелі экономика көлемі 20%-дан асады. Төмендетудің бір тетігі қолма-қол ақшасыз төлемдердің қарқынды арттыру. Сондай-ақ банктік емес төлем жүйелерін дамытуды жолға қою қажет. Жиындағы екінші мәселе мемлекеттік бақылау мен қадағалауды одан әрі жетілдіру. Ел үкіметі аталған саланы 2025 жылға дейін дамытуды көздеп отыр. Нәтижесінде тексерулердің қысқаруы, басқару жүйелерін автоматтандыру көрініс алады. 100 нақты қадам ұлт жоспары. Бүгін облыстық әкімдікте осы маңызды құжаттың іске асуы барысы пысықталды. Бастамаға сәйкес қазір елді мекендердің мекен жайлары жергілікті жердегі нысандар электронды картаға енгізіліп жатыр. Бүгінге дейін облыста 742 ауылдың электронды сызбасы әзірленіпті. Деректер базасын жаңартуда Алагөл, Ескелді, Қарасай, Ұйғыр аудандары баяу қимылдап келеді. Аталған аймақтарда жаңартуға ұсынған анықтамалар мұрағаттық талапқа сай емес. Кемшіліктер бойынша әкімнің бірінші орынбасары жауаптылар жұмысын сынға алды. Ләззат Тұрлашов аудан әкімдеріне карталарды қайта ретке келтіру үшін 7-ші қыркүйекке дейін толық аяқтап өткізулерін тапсырды. Мекенжай тіркелім ақпараттық жүйесінің мұрағат модуліне мұрағаттар толтыруды азаматтарға арналған үкіметпен және Алматы облысының мәдениет архивтер және құжаттама басқармасы бірлесе аяқтанды. Карталарды жаңарту жұмыстар қыркүйек айының 7-ші күніне дейін түзетіліп, сәулет және қала құрылыс басқармасына белгіленген тәртіпке тапсырылсын. Жағымды жаңалық, елімізде COVID-19 вирусын жұқтыру өсімі азайды. Өткен тәулікте 723 адам коронавирустан емделіп шықты. Ал COVID-19 ілмегіне іліккендер 168 адам. Оның ішінде 85 адам клиникалық белгілері жоқ тасымалдаушы ретінде тіркелді. Бүгінде індет жұқтырғандардың саны 105 мыңнан асты. Олардың 94 мыңнан астамы вирустан айығып шықты. Өңірде ковидпен ауырған науқастар азайды. Осыған байланысты 9 провизорлық стационар жабылды. Олар Талдықорған, Текелі қаласы мен Ескелді, Көксу ауданындағы мекемелер. Алайда бұл орталықтар алда пандемияның екінші толқыны басталса қайта іске қосылады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Өмірзақ Ниязбековтің мәліметінше, бұл жағдайға өңір қызу дайындық үстінде. Екі айға жетерлік дәрі-дәрмек қоры жинақталған. Қосымша 50 миллион теңгеге қажетті препараттарға тапсырыс берілді. Айтуынша, өңірде 700-ден артық оттегі концентраторы бар. Өкпені жасанды желдету аппаратын 500-ден асыру жоспарда. Денсаулық сақтау министрлігінің қолдауымен қазірде 119 аппарат әкелін өгерек, дейді бас дәрігер. Биылғы ауа райының қолайсыздығына қарамастан жетісулық фермерлер мол өнім алмақ, өйткені өңірде суармалы кезең сәтті аяқталды. Бұл туралы қаз суашар мамандары ұйымдастырған пресс-тур барысында айтылды. Олардың ақпарынша облыстағы плотиналар жаңартылып, ирригация жұмысы қарқынды жүргізілуде. Ескірген арықтар тазаланып, шаруалар тіршілік нәріне оңай қол жеткізді.
Тырлағаш су қоймасына 42 миллион текше метр су сият. Биыл мамандар сол көлемнің жартысын толтырды. 700 гектар алқап суғарылды. Бұл Ақсу ауданындағы Қызылағаш, Ақтоған, Көлтабан ауылдарын қамтыды. Мамандардың ақпарынша, бөгет құрылысы 90-да аяқталады. Толық іске қосылса, аумақтағы 8000 гектар жер қамтылады. Мұндан бөлек жауаптылар аймақтағы суармалы жер көлемін ұлғайтуды көздеп отыр. Оған бөлек жоба дайындалған. 8 миллиардтан асады. 5300 гектар жаңа жер қосылады. Мына массив бойынша проект дайын тұр бүгінгі. Енді облыс акиматы өзі ол вопросымен нетіп жатыр, заниматься етіп жатыр. Бұйырса, ендігі жылы проект возможно кіретін шығар. Ақсулық шаруалардың дені қант қылшасы және соя өсірумен айналысады. Шаруашылықтарда қазір суару жұмысы кезең-кезеңмен жүргізіліп жатыр. Фермерлер платинадан аққан тіршілік нәрінің қызығын көруде. Биылғы қуаншылыққа қарамастан олар мол өнім аламыз деген сенімде. Мәселен, су бөгетінен басқа аймақтағы ирригация жұмысы да қызу. Ескірген және қараусыз қалған арықтар мен су жүйелері қайта қалыпқа келтірілуде. Бүгінде 111 канал тазартылып, 13 мыңнан аса гектар аумақ сумен қамтылған. Біз шаруашылықта 200 гектар суармалы жер бар. Оның 120 гектар қант қылшасы себеміз. Қазіргі күзге жақсы өнім күтіліп отырмыз. Себебі уақытында бар технология жасалды, суармалы жерлер уақытында суарылды. Қазіргі бір қуанышты жағдай бізге Ислам банк арқылы каналдарымыз жасап беріп отыр, Тамас фирмасы. Содан бері су алу жақсарды. Ислам банк бойынша 5 миллиардтың үстінде ақша қаржы бөлінген. Ақсу өндірістік учаскесі 679 шаруашылықпен келісімшартқа отырған 13400 гектар жерде сумен қамтимыз. 11548 гектар сонда осы жұмыстар жүргізілгеннен кейін айналымға қайтадан қосылады. Биыл ауа райы қолайсыз болды. Ескелділік шаруалардың егіндері күйіп кете жаздады. Соя, жүгері, картоп өсіруді кәсіп еткен фермерлер шығынға батудың алдын алды. Жергілікті мамандарға жүгінген сала қызметкерлері мәселені уақытылы шешкеннің арқасында 95% өнімді аман сақтап қалды. Бұл аумақта қазір су жүйелері жаңартылып жатыр. Суды ысырапсыз діттеген аумаққа жеткізу үшін бетоннан жасалған су лотоктары орнатылуда. Шамамен 150 су құрылғысы ауыстырылып, көпір жолдары қайта жаңғырды. Қазір 12 мың гектар алқап тіршілік нәрін кедергісіз пайдалануда. Енді қазір уақытта мына 3-ші суын суарып жатырмыз. Сояның, қылшаның 5-ші суы жүріп жатыр. Осы суларды бітіргеннен кейін енді мына сентябрь айында сояның суы тоқтайды. Қылшадан әлі тағы да бір 2-3 полип береміз деп ойлап отырмыз. Бас жағында болмағанымен де қазір уақытта толық суменен обеспечены болдық енді қазір. Өңірдегі ирригация жұмысына Ислам Даму банкі қаржылай қолдау көрсетіп отыр. 18,9 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаражатқа облыстағы 35 мыңнан аса гектар аумақ қайта қалыпқа келтірілмек. Жалпы су жүйелерінің жаңартылуы шаруалар істерін ілгерілетпек. Су шаруашылық мамандары биыл 15 мамырдан бастап тіршілік нәрін таратқан. Қуаншылық салдарынан суға сұраныс былтырғымен салыстырғанда жоғары дейді жауаптылар. Шілде айының 10 мен 20-сы аралығында су өте аз көлемде өзендерге келді. Сол себептен 24 сағат су алу ұйымдастырып, Алматы филиалы мен Қаратал ауданында Қаратал бөгетінің суын бөгеу арқылы Үштөбе каналы мен Кіші Кәлпек каналына суды көтеріп бердік. Жалпы қазір бір ай көлемі болды, судың жағдайы дұрысталды. Көксу аудандағы платинасы қайта жаңғыртудан өтіп жатыр. Жаңа каналдары қойылып, ескірген жүйелер ауыстырылуда. Су қоймасы көлемі артып, тарату жылдамдығы көбеюде. Қазір осы бөгеттен су алуға мыңға жоқ шаруа келісім шартқа отырған. Бүгінде 14 мыңнан аса гектар аумақ тіршілік нәрімен қамтылды. Жалпы бұл жұмыспен қамту жол картасы жобасы негізінде жүзеге асқан. Су жүйелерінің жаңғырту бағдарламасымен өңірімізде 4 жоба іске асып жатыр. Көксу, Панфилов, Қаратал аудандағы платиналар ретке келтірілуде. Сонымен қатар Талдорғандағы суару жұмысы қайта жанданбақ. 1500 гектар жеріндегі жүйелер жөнделеді. Суармалы 700 гектар алқап жақсаратын болады. Мадина Берқызы, Абылай Құттықбай, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Жыл басынан облыста жеке секторларда 600-ден астам өрт тіркелген. Тілсіз жау салдарынан 18 адам көз жұмыпты. Бұл туралы бүгін журналистермен өткен брифингте облыстық төтенше жағдайлар департаменті өкілдері мәлімдеді. Жиында мамандар жылыту маусымына дайындық шараларында сөз етті.
Қыстың жақындауы мен төтеншеліктердің жұмысы екеселенді. Өйткені жылту маусымының жақындауы қауіпті кезеңнің басталуын меңзейді. Оған көрсеткішті дәлел. Яғни ағымдағы жылы жеке секторларда 621 өрт оқиғасы тіркелген. Оның 189-ы қатты отын жағып отырған пештердің кесірінен болып отыр. Тосынан келген тілсіз жау 18 адамның өмірін жалмаған. Тағы 16-сы түрлі дене жарақаттарын алған. Алматы облысының аумағында 744 өрт тіркелген. Былтырғы жылмен салыстырғанда 14% төмендеді. Көбінесе өрттердің болып жатуы, көбінесе өрт қауіпсіздікке салғырттықтан қарауынан азаматтық қорғаныс саласындағы қызметкерлермен 2807 үй араланды. Үйлердің ішінен 613 үй бұзылушылықтармен пайдалануы анықталып отыр. Өртті болдырмау мақсатында төтеншеліктер 5000-ға тарта тұрғынмен түсіндірме жұмыстарын жүргізген. Оларға қауіпсіздік шараларының сақталуы егжей-тегжейлі түсіндірілді. Өйткені мамандар көбіне оқыс оқиғалар адамдардың ережелерді ұстанбауынан болатынын алға тартады. Мәселен, жыл басынан жеке секторларда 900-ден астам талаптың бұзылуы анықталған. Мұнымен қоса алда төтеншеліктер әкімшіліктің қолдауымен әлжуаз топтарға түтін датчиктерін тегін орнатпақ. Бұл тілсіз жаумен күресте таптырмас құралдың бірі, дейді мамандар. Процент проживания людей. Бізде облыста жеке тұрғын үй секторында тұратын халықтың үлесі көп. Басым бөлігі қатты отын жағады. Сондықтан бізде үлкен мәселе улы газ, яғни іспен улану. Жылыту маусымында жиі орын алады. Профилактикалық шаралардың нәтижесінде біз оқыс оқиғалардың алдын алып санын азайтып отырмыз. Өткен жылмен салыстырғанда газдан улану жағдайы 13-ке азайып отыр. Брифингте кішкентай балалардың көп қабатты үйлердің терезесінен құлап кету жайы да сөз болды. Мәселен, соңғы 8 айда мұндай 3 жағдай тіркеліп отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге аз. Десе де мамандар тұрғындарды 7 жасқа дейінгі бүлдіршіндерді жалғыз қалдырмауға үндейді. Сақтық ешкімді сан соқтырмайтынын тағы да бір мәрте еске салады. Амина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ширек ғасыр. Бұл ел конституциясымен Қазақстан халқы ассамблеясына 25 жыл. Мерейлі күні 200-ге жуық жетісулық марапатқа ие болды. Оларға бүгін облыстық достық үйінде Қазақстан халқы ассамблеясына 25 жыл төс белгісі табысталды. Марапатталғандар этномәдени бірлестік пен ассамблеяның құрылымдық бөлімшелерінің белсенділері, жетекшілері және бақ өкілдері бар. Қатарында Жетісу телеарнасы директорының орынбасары Досан Қызайбай мен журналист Надежда Белова да бар. Барлығы ел тыныштығы мен ұлт татулығы жолында ерен еңбегі сіңгендер. Оның конституция күніменен тұспа-тұс келуі де тегін емес, себебі осыдан 13 жыл бұрын Қазақстан халқы ассамблеясына конституциялық мәртебе берілген болатын. Қазақстан халқы ассамблеясы өзінің жұмысында біздің ата заңымыздың барлық талаптарын бұлжытпай орындап, сақтап келе жатыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша әлемде 24 миллион адам коронавирус жұқтырған, 16 миллион 400 мың адам бұл дерттен айығып шықса, өкінішке қарай 819 мың адам көз жұмған. Ресейлік оқушылар жаңа оқу жылында қашықтықтан емес мектепте білім алатын болды. Тек мұғалімдерге маска тағу міндеттелген. Елде мақұлданған вакцина алдымен осы оқытушыларға салынады екен. Ал білім мекемелерінде дезинфекция шаралары күшейтіледі. Тіпті оған ата-аналардан ақша жиналмайтын болды. Ал егер балалардың бірінен корона індет анықталса, мектеп емес, тек сол оқушының сыныбы ғана карантинге жіберіледі. Мексикада ковидқа шалдыққандарды емдеуге робот қолданыла бастады. Науқастарды аралап, оларды дәрігерлермен бейне байланыс арқылы байланыстыруға көмектесіп жүр. Яғни мамандар қолтемірді қашықтықтан басқарады. Құрылғылар жағдайы орташа науқастарды емдеуде пайдаланылуда. Айта кетейік, бүгінде Мексикада 70 мың дәрігер корона індетке шалдыққан. Ауғанстанда су тасқыны 100 адамның өмірін қиды. Көз жұмғандар қатарында балалар да бар. Тағы 100-ден адам зардап шеккен. 60 000 баспана жарамсыз болып қалды. Жергілікті билік апаттан қаза болғандар саны өзгеруі мүмкін екенін айтады. Төтеншеліктер әлі де үйінділер астынан адамдарды іздестіріп жатыр. Топтаманы ғалымтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы.
Қайрымдылық игіліктіс. Салихалы ұрпақ қоғамдық қоры Алматы облысының 500 оқушысына ноутбук сыйға тартады. Қашықтықтан оқуға көмек ретінде берілетін компьютерлік құрылғы өңірдегі әлеуметтік тұрмысы төмен көпбалалы отбасы балаларына беріледі. Бұл туралы қор жетекшісімен облыс әкімі орынбасары Рустам Алиұлының кездесуі барысында мәлім болды. Жақын күндері техникалық құрылғылар жауапты мекемеге жеткізіледі. Кейін өңір орталығы мен аймақтарындағы мұқтаждарға таратылады. Атаулы қоғамдық қор мұндай көмекті алматылық 500 оқушыға да ұсынбақ ниетте. Біздің Салихалы ұрпақ қоғамдық қорының басты осы мақсаты білім беру, тәрбие беру. Сондықтан да мынау әрбір жасалған ізгі қайырымдық істі жасар алдын біз ойланамыз. Сондықтан мынау ноутбуктерді біз алдын ала заказ берген кезде именно оқуға арналған процессорларды, оқуға арналған программаларды жасаттық. Яғни ноутбукты алған бала оқумен қатар басқа бір пайдасыз нәрселерді көрмесін, яғни білімге арналған ноутбуктарды жасатып отырмыз. Жеті саны қасиетті. Талдықорған шаһары жақында жаңа жетінші мешітпен толығады. Құлшылық мекені қаланың кіреберіс қақпасы маңында орналасқан. Діни нысанда алдағы уақытта бір мезетте 3000 адам құлшылық етеді. Қазір құрылыстың соңғы кезеңі жүріп жатыр. Бұл мешіттің құрылысы 2 жыл бұрын басталған, қазан айында қолданысқа берілмек. Аумағы 50 сотық, 3 бөлікке бөлінген. Негізгі құлшылық орны неке қияр нысан мен имам офисі сындылар. Келбеті келіскен діни ғимараттың қос мұнарасының биіктігі 40, ал күмбезінікі 12 метр. Проектіде негізі мұнарамыз 56 метр болған, бірақ ол талдықорғанның желі өте күшті болғандықтан кішкене қысқартуға дұрыс тура келді. Сонымен 40 метр ғып жасадық. Сосын ең қиын болған жағдай бізде күмбез. Күмбезіміз 18 метр, жаңағы диаметрі, биіктігі 12 метрден тұрады. 16 тонна салма. Қазақстан бойынша 2 грамм болды оны көтеретін. Сол кезде қиналды. 2 күн дегенде зорға қойдық. Сол кезде кішкене қиындықтар болды. Мұнда күнделікті 50 адам құрылысты тоқтаусыз жүргізіп жатыр. Үш қабатқа бөлінген ғимараттың әрбір өрнегіне олар ерекше мән берген. Құрылысшылар нысан сызбасы Талдықорған келбетіне лайықталғанын айтады. Көп мешітте кездесті, адам көп келген кезде ауа тұрып қалады да, жаздың күні. Сондықтан мыналар көтерілген кезде астына білінбейді, салқын ауа астына болады. Вентиляция тартады. И дополнительный вентиляциялар бар. И канальный кондиционированиелар бар. Мына жақтан, салқын ауа істіге ұрады, и ол түсіп. Бұның бәрін расчет істелінді, арнайы проектировщиктер бар. Кондиционированиені өлшейтін площадын алды, проектін алды, сонымен жететіні есептеді толығымен. Салиқалы ұрпақ қорының қолдауымен бой көтерген нысан шаһардағы ең ірі мешіттің бірі болады. Сыйымдылығы 3000 адамға шақталған. Айта кетейік, бұл діни мекеме Алматы облысында аталған қоғамдық қор қолдауымен салынған жалғыз ғибадат орны емес. Ақши ауылындағы мешітіміз ол 350 адамдық болған, ал Алматы қаласындағы мешіт ол 1000 адамдық болған. Ал мынау қазір Талдықорған өңіріндегі мешітіміз ол 3000 адамға арналған мешіт. Яғни өзіңіз мен көріп отырмын, жаңа үйлер салынып жатқан, жаңа мөлтек аудан екен. Сондықтан осы жаңа ауданға жаңа мешіт 3000 адам тура сай келеді деп ойлаймын. Біздің бұл бас шарамыздың мақсаты Қазақстан мұсылман діни басқармасымен бірігіп діни ахуалдағы бір объектілерді толтыру. Мешіт, медресе дегендей. Міне Аллаға шүкір, біздің әсем Талдықорғанымызға тағы да бір көрікті құлшылықтың орны, яғни Алла Тағаланың жер бетіндегі үйі, мешіт қатарға қосылмақ. Ел игіліне бермек болып жатқан Салихалы ұрпақ деген елімізде қор бар. Бұл Салихалы ұрпақтың Қазақстан бойынша бірнеше мешіттер салғандығы баршаға аян. Адамның жасаған әрбір жақсылығы ескерусіз қалмайды. Ал халықтың ыстық ықыласына бөлену игі амалдардың ең сауаптысы. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Джиу-джитсудан Алматы облысы құрамасының спортшылары карантин кезінде бабын жоғалтқан жоқ. Қазір олар күзде өтетін халықаралық жарыстарға дайындалып жатыр. Жерлестеріміздің басты мақсаты жекелей және командалық сында топ жару.
Жүргізушісінен Алматы облысының ерлер және әйелдер құрама командасы карантин ережелерін сақтап дайындыққа кірісіп кеткен. Олардың алғашқы ірі жарысы қазанда Мәскеуде өтеді. Ресей астанасында жерлестеріміз барын салады дейді мамандар. Одан бір ай өтісімен Біріккен Араб Әмірлігінде әлем чемпионаты ұйымдастырылмақ. Алматы облысының 6 атлеті бұл додаға қатысады және барлығы жүлдегер болады деп күтілген. Өйткені бұл атлеттер халықаралық дәрежедегі және спорт шеберлерінен құралған. Осы жылы жаңа теориялық әдістерге көбірек көңіл бөлдік. Жаңағы спорт ережесі, жаңағы өзінің тамақтану, психология жағынан соған көбірек көңіл бөлдік. Бұл да бір жаңа спортқа деген бұл өзінше бір жаңа қадам болды. Жарысқа қатысатындар Ордабаев Мариан, Садыр Дамир, Айтпамбет Самат, Жұмаділ Елжан деген бар, Сұраубеков Маржан. Дайындықтары жақсы. Нұржан Елкеев жетісу өңіріндегі джиу-джитсу спортының негізін қалаған мамандардың бірі. Бұл спорт түріне қызығып, оны серік еткендер саны жылдан жылға көбейіп келеді дейді ол. Қазір күні джиу-джитсумен тұрақты түрде айналысатындар саны облыста 2000-ға жуықтаған. Нәтижелер де ауыз толтырып айтарлықтай. Федерациямызды 1700 бала қатысады. Біздің федерациямыз негізі ішінде ережелер, файтинг ережесі, ниваза ережесі, дуо ережесі. Және контакт ережесі бар. Енді көбінесе мыңнан аса спортшыларымыз жаңа осы ниваза ережесімен айналысады. Ол ниваза ережесі дегеніміз партада күресу. Алдында бұл бразилік күресте бар аталатын негізі. Джиу-джитсудан облыстық жасөспірімдер құрама командасы қызу дайындыққа кіріскен. Олар күзде республикалық сайыста топ жаруды мақсат етіп отыр. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.